Саламатсыздар ма оқушылар? Математика пәні 4-ші сынып 134-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы теңдеулер. Сабақтың мақсаты күрделі теңдеулерді жай теңдеулерге айналдыру, теңдеуді шешу. Сен бүгінгі сабақтан күрделі теңдеулер, теңдеуді шешу алгоритмін үйренесің. Тауып көр ойыны. Балалар, сіздер бұрыннан күрделі теңдеуді шешуді білесіздер. Ендеше сол білімдеріңізді пайдаланып, менің ұсынып отырған есебімнің жауабын тауып көріңіздер. Айна бір сан ойлады, оны 16 есе кемітті. Шыққан санды 15473-ке арттырып, 27857 санын алды. Айна қандай сан ойлады? Ойланып көрейік. Айнаның ойлаған санын x деп белгілеп аламыз. Оны 16 есе кемітті дейді. X-ті бөлеміз 16-ға. Шыққан санды 15473-ке арттырып, демек 15473-ті қосамын. Алған мәні 27857. Осы күрделі теңдеуді жай теңдеуге айналдырамыз. X бөлу 16 тең 27857, азайту 15473. Енді x-тің мәнін табамыз. X-тің мәні 198744. Орнына қойып тексеріп көреміз. Саны 198744. Келесі тапсырмаға көшейік. 5 көбейту y азайту 10 тең 15. Бұл бізде күрделі теңдеу. Күрделі теңдеу деп 2 немесе одан да көп арифметикалық амалдардан тұратын теңдеуді айтамыз. 5 көбейту y бұл белгісіз азайғыш. 10 бұл жерде азайтқыш, айырманың мәні 15. Күрделі теңдеуді шешу үшін алдымен жай теңдеуге айналдырып алуымыз қажет. Ол үшін біздер теңдеудегі амалдардың орындалу ретін анықтап аламыз. Бірінші амал бізде көбейту амалы орындалады, екінші болып азайту амалы орындалады. Күрделі теңдеуді жай теңдеуге айналдырған кезде бірінші орындалатын амал белгісіз сан болып есептеледі. Белгісіз бізде азайғыш. Азайғыштың мәнін табу үшін айырманың мәніне қосамын азайтқышты. Y-тің мәнін табу үшін 25-ті 5-ке бөлеміз. Y-тің мәні тең 5-ке. Енді Y-тің мәнін орнына қойып тексеріп көрейік. 5 пен 5-тің көбейтіндісі 25, 25-тен 10-да 8. Келесі тапсырма. Қалпына келтір ойыны. Алдарыңызда теңдеу берілген. 134.545 азайту x қосамын 23 тең 98. Осы теңдеудің шешу жолдарын ретімен орналастыруларыңыз қажет. Бірінші бізде орындалады. Дұрыс айтасыз. 134.545 азайту x тең 98 азайту 23. Екінші болып орындалады. Дұрыс. 134.545 азайту x тең 75-ке. Ендігі орындалатыны x белгісізін табу. Ол үшін 134.545-тен азайтамын 75-ті. Келесі x-тің мәнін табамыз. X-тің мәні 134.470-ке тең. Орнына қойып тексеріп көреміз. Келесі тапсырма оқушылар, дәптерлеріңізге осы 4-ші тапсырманы қалған теңдеулерін шығарып көріңіз.
болсақ, тексереміз. Қатең болса түзетіп ал. Жарайсыздар. Келесі тапсырма. 5-ші тапсырмадағы теңдеулерді шешеміз. Өз жауабыңды тексеріп көр. Қатең болса түзетіп ал. Оқушылар, үйге тапсырма. 4-ші жұмыс дәптеріндегі номері 1-ші және 2-ші тапсырма 10-ші, 11-ші бет. Өз біліміңді тексеріп, бағалап, өз біліміңді бағала. Сабақ мен үшін түсінікті болды. Орташа түсіндім, түсінбедім, сұрағым бар.